Жамбыл облысында мүмкіндігі шектеулі балаларды бейімдеу орталығына шабуыл жасалды. Екі күдікті күзетшіні суық қарумен қорқытып, қол аяғын матап, жарымжан жандарды емдеу үшін мінетін екі жылқыны ұрлап әкеткен. Қазір жылқыларды сойып сатып жібермек болған күдіктілер ұсталды. Төбесінен басып қалдым. Екінші бала. Бұл бұрынғы жұмына ұрлық істеуге келген күдіктінің мойындау сәті. Ол өзі еңбек еткен мүгедек балаларды бейімдеу орталығына басып кіріп, ондағы күзетшінің қол аяғын байлап, қос жылқыны жүгендеп жетектеп кеткен. Ал бір сағаттай байлаулы күйінде жатқан қарауыл қатты қорқып қалған. Қарсылық көрсетпекші болды, бірақ қорықтым дейді. Қорықтым өйткені ол кісілер внезапно кірген ғой енді. Ештеңе істей алмай қалдым дейді. 53 жастағы күзетші хабар берген соң оқиға орнына полиция келген. Алайда ол уақытта сезіктілер ізін суытып үлгерген, бірақ ұрылар тез ұсталған. Қылмыс жасалғаннан кейін екі басшылығы сатылып кеткен. Біз қабылданған шаралардың нәтижесінде бұл екі басшылығы сатылған жерден табылып алынды. Алған адамның жауапкершілігі де қарастырылды. Полиция ұсталған қос азаматтың бірі бейімдеу орталығында көлік жүргізушісі болып жұмыс істеген дейді. Сондықтан ол бұрынғы жұмысының қыр-сырын жетік білген. Ал екеуінің қылмысы дәлелденсе, 5 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы.